Бүгін қайнапам келеді. Емес, қыздар, ура! Бүгін қайнапам келеді. Қайнапам мен сияқты өмірде қайнапасы келсе қуанатын жан жоқ шығар. Осы алдында бір летінде қайнапам келеді деп мәз болып видео салып едім. Астынан деген неше түрлі комментарийлерді көріп, шалқамнан түстім десем болады. Басқа қайнапаны маған өлтіріп бере салған ғой, екі қайнапаны ше. Жандары, машин келген кезде бір демалсын дейсің ғой. Отырыңыздаршы, өзім істей берем деп ол кісілерді отырғызсаң, артыңнан тұрып ал, гүлім не істек деп, как будто осы үйдің келіні сияқты тұрып бәрі тірлік істеп кетеді ғой. Сонысына риза боласың ғой. Ну енді істеме дегенмен ішіңе істей берсін деп тұрасың десең, жоқ қырсын. Жоқ, істемеген қалайсың ғой. Бір айына бір келген кезде, айына емес, жылына бір-ақ рет келеді. Болмаса 2-ақ рет Новый годта келеді. Жұмыстарына қарай да. Енді жылына округ еткенде осы летний демалыста ғана 10 күнге келіп жатып кетеді. Бала шағасымен келіп, анда қыдырамыз, мұнда қыдырамыз. Енді қыдыру үшін келгеннен кейін оған жұмыс істетіп, мынаны істеңізші деп, олар кісілерге қаяқтан жұмыстайын деп қоясың. Сол тірлікті өзінің үйінде де жасап жатыр ғой. Сондықтан мен келген кезде айтам, демала беріңізші, мен бармын ғой, істеп жатырмын деймін да. Ал сіздер қайнапаларыңыз келген кезде қалай қуанасыздар, комментарийға жазып кетіңіздер. Қалайсыздар, жалпы ютубер оқырмандар, менің деген кететініме 3-ақ күн қалды. Енді алдында айтып едім ғой, менің бала шағамды қайнапаларым келіп алып қалады деп. Сондықтан кеше қайнапаларым келіп, мәре-сәре болып, енді үйде қонақтан қонақ болып, енді алдынан бері сіздерге видео салмағанымда несі бар еді, мен қонақтан қонақ болып вообще қолым тиіп жатқан жоқ, сіздерге бір видео салатын. Енді менің келесі видеом, Алла қаласа, чемоданное настроение, чемоданды бірге жинаймыз. Онда чемоданное настроение керек болса, тағы комментарийға жазып кетіңіздер, чемоданное настроение салыңыз деп. Так, мен әрі қарай видеоны салу үшін мені қолдап, лайк басып, подписка жасауды ұмытпаңыздар әрине. Жаным, машин, сен жазда демалысқа каникулға шықтың деді, қайнапам үлкен баласын маған беріп жіберген ғой. Көмектессін саған, не істеу керек, көмектес, айт, көмектессін, жұмыс істеткіз дейді. Жаныма қолға ауыз болып, он қолым болып жүрген. Жаным, машин, осы қайныніме де рахмет. Әйтеуір осы бар кезде әйтеуір балаларды қаратса да, басқа тірлік істесе де, не істейін деп, осына қайны інілеріміз аман болсын. Сондай баланы тәрбиелеп отырған қайнапам аман болсын. Қарап тұрсаң, ол қайны інім болмаса да, өзім істей беретін тірліктер ғой. Сонда да қайнапам жіберіп, баласын жіберіп, саған көмектетсін, етін жұмыстарың болса істете бер деп алдында жіберіп қойған. Сонымен осы кісінің бүгін мамасы келеді, қайнапам. Соған ат душе бүгін дайындалып, үйдің бәрін жинап, енді ол келмесе де жиналатын үй ғой. Алдында айтпақшы, неге жууға кілем беріп жіберіп едім. Осы жууға беріп жіберген кілемдерім келіп, сонымен кілемдердің бәрін ауыстырып, ескі кілемдерді жуатындарды обратно орап тастап беретіндерін беріп деген сияқты сондай тірліктермен енді қолым қонақтан ауыспай жатыр, ауыспай ше. Сонымен алдында кілемдерім келіп, соларды орындарын ауыстырып, жуатындарын беріп жібердім. Сонымен анау-мынау үйде пісіріп, тамақтарымды пісіріп, соның арасында шамалы денсаулықтан шамалы ақаулар болып, сонымен оның арасында больницаға барып келдім. Оның арасында сонымен қыстырылып жүріп, әйтеуір овощ фруктыны әкеп қойып, әйтеуір үйге кешке қайнапамды ат душинан күттім. Солай менің бүгін қайнапам келеді, менің күшті қуанып тұрмын ше, енді қайнапам келетініне. Солай оқырман, сіздің қайнапаңыз келген кезде қалай қуанасыз, оны айтып кетіңіздер. Сіздерге қай жағынан көмектеседі, қай жағынан көмектеспейді, минус па, плюс па, оны да айтып кетіңіздер. Және де маған қолдап, лайк басып, комментарий жазып, және келесі видеом чемоданды не алғаным қызық болса салыңыз деп, оны да жазып кетіңіздер. Давайте, сіздерден қолдау күтемін.